Есте жоқ ескі заманда да, орта ғасырда да, қазірде де кескілескен қан қасап ұрыстың көбі жер үшін болған. Махамбеттің еділ үшін егестік, тептер үшін тебістік, жайық үшін жандастық, қиғаш үшін қырылдық деген естеріңізде болар. Біздің біраз жерге көзін сүзіп, аузын салып, орай келгенде айтып қалып жатқандар көп. Қазекемде қалыс қалмай, көршілердің біраз жері бабаларымыздың ата қонысы дейді. Бірақ қазіргі заманда бәріне дәлел керек. Ал дәлел болатын жалғыз-ақ ол ескі жазбалар мен карталар. Өкінішке қарай көне тілдерді білетін, архивтерге қорықпай кіретін, карталарды оқи алатын, зерттей алатын тарихшы картографтар өте аз. Солардың бірі, бір емес бірегейі Нұрлан Кенжахмет. Ол кісіні әлемнің озық оқу орындары арнайы шақырып, зерттеуге көмектес деп қолқа салады. Өзім көне Қытай тілін білем, бірақ аналар қате зерттеп жатқан сорында байқадым. Шыңғысхан қазақ па? Қазақ тарихы Керей мен Жәнібек хандар кезеңінен ғана бастала ма? Бітпес дауды бір жақты етудің жолы бар ма өзі? Кешегі дұшпанның досқа айналуы қалай болды? Барар жер басар тауы қалмаған жоңғарлардың көбі сүңгіп кеткен қазаққа. Немесе қырылып қалған ән жерде. Қазақ даласындағы қалалардың іргетасын біз қалап, атауын біз салып бергенбіз. Бәрін біз жасап бергенбіз. Деген адамдардың екелі аузына төрт елі қақпақ қойып, қалалардың қазақы атауы болғанын тарихи фактілермен дәлелдеп көрсетіп, тың деректерді ашқанда осы Нұрлан Кенжахмет ағамыз. Мен Цянлун картасы 1770 жылғы. Соны ақтарған кезде Өскеменнің екі аты да сол жерде тұр. Домқала деп үстіне сызған, кенгір тұра деп сол ана Ертіс өзенінің бойына сызған. Германияда 9 жыл тұрған, ақшта да тұрған, 8 тіл білетін. Осындай жерлесіміз саналы ғұмырын ұлты жайлы ақиқаттарды жинақтауға арнап жүр. Екінің бірі Гарвард университетінің профессоры атана бермей. Көне жазбалардан көрген білгенін сұрап, көкейдегі сауалдарымызды қойдық. Себебі төл тарихымыздың ақиқаты айтылмай жатқан тұстары көп. Бұрынғысын білмеген елдің болашағы жоқ. Ендеше көріңіздер. Ана саяси тұрғыдан бұрмаланған. Өздері ана карта сызып жасап алғаны рас. Қытайдың карталарында Қазақстанның Балқаш өңірі, Жетісу өңірі Қытайдың жері деп көрсетілгені тарихты жеңімпаздар жазады. Территориямыз бұдан да кең болған. Сол кездегі бәрін қосып жазу керек. Көне түрік тілі қазіргі біздің сөйлеп жүрген тілімізге ұқсай ма? Шыңғысханның қазақ тарихындағы рөлі ол өте... 8 тіл білуге қанша уақытыңызды жұмсадыңыз? Жоғарыдан төмен жазылады. Соғды әліпби негізінде жасалған. Бұны найман жазуы деп атайды. Қазір өзбектер Әмір Темір тек қана біздің баба. Халықтың қарғысы да алғысы да Құдайға жетеді. Қазақ сол үшінде халық Құдайдың тағы бір аты дейді. Сатылған жердің сол жерде сүйегі шашылып көмісі жатқан ердің, жетім мен жесірдің, үйсіз бен күйсіздің. Қоғамдағы әрбір рушудың қылаяғы судың да сұрауы бар. Сұрауы бар арнасында ғалым, тарихшы, профессор, тарих ғылымдарының докторы Нұрлан Кенжахмет. Нұреке, хош келдіңіз. Нұрлан аға, сіз енді талай жылыңызды осы тарих ғылымына арнадыңыз. Оның ішінде айтсақ, сіз тарихшы картографсыз. Қазақтың тарихи географиялық картасын сызуға өміріңіз арнадық десеңіз де болады. 9 жылда Германияда болдыңыз. Сол 9 жылдай уақыт ішінде Германияда архивтермен таныстыңыз ба? Біз жайлы не жазылған? Қандай тың деректер жазылған? Неге осынша көп уақыт ол жақта болуыңыздың себебі неде? Мына 2011 жылы Германияның Гумбольдт қор деген қор шақырды мені. Гумбольдт ғалым ретінде. Сонда Бонн университетінің шығыстану институтында болдым. Негізінен мына Еуразияның тарихи географиясын зерттедім. Яғни мына Құбылай хан тұсындағы мына Кореяда сызылған, жоқ, бұл бастауында Пекинде сызылған. Кейін мына Кореяда көшіріліп сызылған нұсқасы бойынша Еуразияның осы тарихи картасын зерттедім. Мұнда Қазақ даласы бар,
O kезде Кыпчак даласы дейди. Каспий теңизи көрсөтүлгөн, одан кийин мына Тараз дейди, Сыяп дейди, сондай калалар бар. Мен осыдан бастадым, өткөнү бул карта Кагнито деп аталат. Бир гасыр болгон дүйнө жүзүнүн калымдары зерттегели. Негизинен Жапондун, одан кийин Кытайдын калымдары, одан кийин Батыстын калымдары зерттеген. Бул карта Кытай тилинде, Кытай жазуу менен жазылган. Бирок ал картадагы мазмундар кезиндеги 9-10 гасырдагы араб географтарынын мына карталары боюнча сызылган. Мына чыгыс калымдар аны Кытайдын дәстүрлүү картасы деп бир гасыр зерттеген, бирок аны араб парс деректер менен салыштырмаган. Менин жаңалыгым сол араб парс деректер менен карталар менен салыштырып бунун бир талай купия сырларын ачтым былтыр. Осы карта туралы менің бірінші монографиям жарық көрді Германияда. Евразияның тарихи географиясы 13-ші ғасырдан 17-ші ғасырға дейін деген ағылшын тілінде. Мұнда осы картаны зерттеу барысында тек қана картамен емес, архивтермен де айналыстым ана жер аттарын дәлелдеу үшін. Сонда мына Тайванда болдым 4 ай. Тайванның Гогун мұражайы дейді, сода Қазақтарға қатысты архивтерді ақтардым. Одан кейін Берлинде болдым, Францияда болдым, Луврда. Негізінен бірінші кітабым сол Қазақстанның ортағасырлық тарихи географиясына арналған кітап, бірінші монография. Мынау көп картаның алғы нұсқасы жаңа Қытайда Пекинде сызылды деп айтып отырсыз ғой. Сіз өзіңіз негізі көне Қытай тілін біледі екенсіз. Көп адам білмейді екен енді ол біз жақта. Сол көне Қытайдың карталарында Қазақстанның Балқаш өңірі, Жетісу өңірі, Қытайдың жері деп көрсетілгені, әлі күнге дейін солай жазылып, әлі күнге дейін солай тұрғаны, сонымен оқытып жатқаны туралы ақпараттар бар. Ана WhatsApp желісінде де таралып жатты әлеуметтік желіден түрлі видеолар. Сол қаншалықты шындыққа жанасады? Чин империясы дейді, Чин мемлекет. Одан бұрынғы нелерде олай айтылмайды, бірақ мына 18-19 ғасырдан кейін мына Балқаштың оңтүстігі шығысы біздікі дейтін көзқарас пайда болды. Негізінен 20-ші ғасырларда. Бірақ бұрынғы сол Чин империясы тұсында сызылған карталарда ондай көзқарас жоқ. Бұл кейінгі ғалымдардың өздерінің бір көзқарасы. Өйткені мен сен қазіргі сұрағың менің екінші монографияма келеді. Менің екінші монографиям биыл Германияда жарық көрді. Екінші монографияма 200-ден артық карта енгіздім. Көбі мына Гарвард университетінің мына карталар кітапханасы дейтін кітапхана бар, содан алдым. Одан кейін Вашингтондағы ана Конгресс кітапханасынан алдым. Одан кейін Лондондағы British Library кітапханасында Абылай хан тұсында сызылған мәнжу тіліндегі карта бар, соны пайдаландым. Одан кейін Тайванның мына Қытайдың архивтерінде сақталған карталардан пайдаландым. Еуропа карталары да бар, Ресейдің карталары да бар бұда, Қазақ хандығы тұсындағы. Енді жаңағы концепция таяу осы бір 100 жылдың ар-бергідегі ана ғалымдардың көзқарасы. Негізінен ол ғылымилыққа жатпайды, не көбі ана саяси тұрғыдан бұрмаланған. Бірақ өздері солай жасап алған сонда рас болып тұр ғой. Иә, кейін сол өздері ана карта сызып жасап алғаны рас, бірақ тарихи карталарда ондай сызылмаған. Ондай не жоқ, дерек жоқ. Мысалы 1766 жылғы Чанлон картасы дейді, бұл мәнжүр тілінде сызылған. Сода Қазақ хандығы мен мына Чин империясының арасындағы шекара сызылған. Сайсаннан мына оңтүстікте неге дейін? Қазіргі біздің мына Нарынқол ауданына дейін. Сол Абылай хан тұсында сызылған сол картада қазіргі шығыс шекара осы қазіргі шығыс шекарамен ұқсас. Қазіргі жерімізге. Қазіргі Қазақ хандығы тұсындағы сол кездегі. 1864 жылы Чәуешек протокол деген келісімшарт болған. Ресей империясы мен Чин империясы арасында. Ол кезде Қазақ даласы
Ресейге қосылды ғой енді. Так. Ана Ресей басып алды. Сонда ана шығыс шекараны Ресейдің ана нелері ана сол кезде шекара ана неге қатысқан келіссөзге? Қазақтың ана рубасыларынан, елбасыларынан сұраған, сендер бұрынғы нелерің қайда деп. Сонда ана рубасылар, елбасылар айтқан біздің бұрынғы шекарамыз деп. Сол бойынша 1864 жылы Чәуешек келісімінде сол бойынша сызылған. Бірақ бұның арғы несі Абылай хан тұсында шегеленіп болған. Ол туралы аға мынау сіздің 8 тіл білетініңіз рас па? Және ол 8 тіл білуге қанша уақытыңызды жұмсадыңыз? Бұл 8 тіл деген енді зерттеу барысында кейде мысалмен қазақ тілі өзі ана тілім, Қытай тілін біздіге ана мектептен бастап өтті, бастауыш. Университетте қытайша өтті сабақты. Енді бұдан тыс мен 2004 жылы Москваға жіберді мені. Пекин университетінде PhD оқып жүрген кезде. Москваға барғанда со мен бірінші шет тілім орыс тілі болатын. Пекинде жүргенде ағылшын тілін үйрене бастадым. Москваға барғанда көне түрк тілін үйрендім. Егір Қызыласып деген түрктанушы бар сол ғалымнан. Одан кейін Насилеп дейтін ғалымнан көне ұйғыр жазуын үйрендім. Енді бұлар ана бөлек-бөлек болғанмен тілі бір. Ана көне ұйғыр жазу, ана көне түрк тілінің тілі бір. Бірақ ана жазуы ұқсамайды. Біреусі руникамен ана 10-шы ғасырға келгенде ұйғыр жазуы ана жоғарыдан төмен жазылады. Соғды әліпби негізінде жасалған. Бұны найман жазуы деп атайды. Сол ұйғыр жазуын найман жазуы деген деп аталатын көп жерде естіп жүрміз. Не себепті олай? Өйткені ана Шыңғысхан найман елін жаулап алғанда Тата Тоңа деген бір хатшысын қолға түсірген. Тата Тоңаны келіп ана арғы тегі ұйғыр дейді. Сонымен бұл жазуы ұйғыр жазуы аталып кеткен ғой, бірақ наймандар да қолданған. Сол кезде найман мемлекет. Көне түрік тілі қазіргі біздің сөйлеп жүрген тілімізге ұқсай ма? Біз негізі мына қыпшақ тіліне жақын деп айтамыз да, бірақ дей тұрғанмен арғы жағын алсақ. Көне түрік тілі қазіргі бар түрік тілдерінің ішінде ең қазақ тіліне ең жақын. Қазақ тіліне. Сіз соңғы жылдары Гарвард университетінде болдыңыз. Енді аты күллі жер жаһанға әйгілі университет қой, жоғары оқу орны. Ол жаққа да өздері шақырды ма сізді? Сол ана 2021 жылдары ана өзің нетесің әгі. Өздері интернетке шығарады, мынандай бір нелер бар деп. Бір жылдық, екі жылдық деп. Сонда өтініш жаздым, өздері қабылдап, өздері шақырды екі жылға. Одан кейін тағы біраз басқа бір орталығы үш айға шақырды. Негізінен барғанда сол Гарвардта карталар бойынша жұмыс істедім. Қазақ хандығы тұсындағы тарихи карталар бойынша. Ол деректер бар ма екен ол жақта? Өте көп. Гарвардтың ана карталар несінде өте көп. Бәрін ашып қарауға мүмкіндік болды ма? Бәрін ашып қарауға мүмкіндік болды. Мына екінші кітабымда сол негізінен Гарвардтан тапқан карталарымды пайдаландым. Аға мынау түсінікті ғой. Тарихты жеңімпаздар жазады. Сол себепті де соңғы 200-300 жыл біз Ресейдің боданы болған кезде, сол кездерден бастап біздің тарихымыз өте көп бұрмаланды. Өзгеше жазылды. Басқалардың мүдделері қорғалды деген сияқты. Ал енді өз алдымызға тәуелсіз ел болғанымызға міне 32 жыл. 32 жыл дегенде сол кезде туған бала қазір енді ордабұзар жастан асып кетті. Енді біздің тарихымызды қайтадан жаңартып, дұрыстап, шынайы жазып шығуға не кедергі бізге? Сол 30 жылда көп жұмыс істелді деп айтуға болады. Мысалы, мәдени мұра деп шетелге ғалымдар жіберді. Одан кейін көп томдық тарихнама, қазақ тарихы жазылып жатыр. Десе де сол мына Совет одағы кезінде жазылған 5 томдық бар. Соның ықпалы әлі арылған жоқ соның ықпалынан. Соның көлеңкесінен шыға алмай келеміз. Енді
Misal, kazır jahandık mına sayesine ötü kürdeli. Kazak'tan tarihin oydan çıxarığı olmayı. Sol, bəri kartada nemesi arşivde jatır. Misal, mına sol çeğiramız kaygezde kalptastı degen süraklar var. 1816 yılı Panister degen bir nemis kartografi boğan, sonu sızgan nesi hazır Sankt-Peterburg'da. Soda qarasam, solüstüdegi çegara qarda jatır. Orınburg'da biz, ana, Orınbor'da bärin qamtıp jatır on bunu. Sondaylardı mına ğılmi aynalımğa tüsürü gerek. Odengen Abılay Khan tüsünde gana sızılgan çegaranı da ğılmi aynalımğa tüsürü gerek. Öytkeni Kazak tarihinin tağdırı so Kazak qalımdarının kolunda. Kazak tırgısından jazu gerek ana Kazak tarihin. Köbinesi baska ulttın, misal baska memleketin qalımdar zerttedi, bırak olar köbinesi ana. Burunqo derekterden odan keyin baska memleketin köz qarası men zerttew etken olardan da sol kolda sol material var. Yani olardı sol Kazak qalımdarının köz qarası men bastaw üçin Kazak qalımdar sol kitaptarın Kazakça çıkarken deyken sonra ağılçınşağa audaru gerek. Ağılçınşa çıkan kitaptı derew Kazakçağa audarıp söyitip damıtu gerek. Mınau soñğı kezde özüñiz bilesiz, Şıñğız Khan Kazak eken, Mañğol eken degen daudamay el içinde bir talqılawğa әbden talqaw jaw etuge kolaylı söz bolıp ketken sıyaqtı taqırıp. Endi jaraydı. Onu aytatındar ayta bersin, talqılaytındar talqılay bersin. Bıraq sol kezdegi qiyat Mañğıt degen rular hazır kazaktardın içinde köp kezdespeydi. Joq dep aytsaq da bolat. Ne sebepti? Kezinde köne kezdegi ädebiyetterdi oqıp otursaq, esteliklerdi estip otursaq ötte köp bolğan eken. Hazırgı Arğın Nayman sıyaqtı, Uaq Qoñırat sıyaqtı el içimizdegi Mañğıttar, qiyattar dep sol kezde kazaktın içinde köp aytılğan. Bıraq hazır mülden kezdestirmeymiz. Ne Çıñğız Khan kazak pa Mañğol ma degen On neşe yıl boldı oy dem osunday. Endi nağız tarihçılar kim ekenin bilet. Bırak endi jalpı jurt kalay oylasa endi öz erki deuge keleme bilmem. Bırak Çıñğız Khan endi olana bir ultka teñe salu öte ne ek. Ötkeni Çıñğız Khan'nın sıñar jaqtıl bir ultka teñe salu. Ötkeni Çıñğız Khan'nın Kazak tarihinda rolü ol öte ne ek. Ulttan asıp ketken olana. Älemdik turgıdan karau kerek. Ol Mongol bolsa da Kazak bolsa da ol Kazak tarihine koskan ülesi erekşe onun. Joshu degen ulun osu Kazak talasın bölüp berdi Joshu degen ulun. Joshu'nun urpaqtarı Kenesara'a deyin jalgastı. Töreden kan çıkpasa baska jaygalık o moyındamaydı. Baska rudan kan çıksa da onu moyındamaydı kan dep. Tek kana töreler boru kerek. Törelerdin argı tegisi ol Çıñğız Khan. Sonduktan aytpasak da tüsünükte ana Çıñğız Khan'ın rolü kanday eken. Енді бұрын мына Оғызнамада қият кезігеді. Одан кейін Маңғыттар да кезігеді. Мына Ноғайлар кезінде Маңғыт өзбектері деп аталған. Көбі кейін мына Қасым Хан тұсында қазақтарға қарады. Одан кейін мына 17-ші ғасырларда 18-ші ғасырларда Еділ қалмақтар мен соғысып бір бөлігі соған қарады, бір бөлігі батысқа көшіп кетті. Тағы көп бөлімі кіші жүзге сіңіп кетті. Hazır Ноғай қазақтар дейтін қазақтар бар. Оның арғы тегі Маңғыттар. Енді аны алмасып тұрған ана бір. Бұрын Маңғыт десе кейін Ноғай деп. Кейде Қарақалпақтарда Маңғыт деген бір көз қарасы бар. Енді бұл туралы мен ішкерлей зерттемедім, бірақ ана карталарда осындай Маңғыт дейтін нелер кезігеді. Сонда біраз ақтарған. Бұлардың арғы тегі кім деген сияқты. Мынау 20-шы ғасырда Kılışından kan tamıp tırgan Kenges dәуірінде tarih kalay jazıldı. Tәуелсіздік алғаннан кейін де қазір сол оқулықтар, сол әдіснама сонымен келе жатырмыз сол тарихпен. Мысалға ол заманда Шыңғыс Ханды жалпы түркі тілдес халықтарға ортақ ата-баба деп қарастырмай. Міне, ол Маңғол деп айтты ма? Бітті. Оған үлкен ескерткіш салып қойды. Шыңғыс Хан Маңғол болған дейміз. Дәл сол сияқты Әмір Темір. Оны шекара бөлініп Tarihta yazılgan kezde Әмір Темір Өзбек dedi. Bitti. Oğan Taşkent'tin ortasından eskertkiş salıp koydu. Hazır Özbekler
Әмір Темір тек қана біздің баба дейді. Бірақ Қазақстан тарихында да мектептен бастап біз Әмір Темір туралы оқимыз. Біреулер оны мысалға өзбектер мойындамайды. Сендер біздің бабадан еш шаруаларың бар, осы сендер қазақтар өзге елдің тарихына жармасқанды қашан қоясыңдар дейді. Ал негізі тарихи шынайылыққа қарайтын болсақ қалай? Біреулер айтады, негізі Найманға жақын. Енді Барлас руынан деп біз айтып жатамыз. Енді қазір дүниежүзі ғылымында Барлас руын сол ана түрктескен моңғол тайпасы деп қарайды көбі. Енді ол бірақ Әмір Темір ол моңғол тілінде сөйлемеген. Сол кәдімгі өзіміздің тіл бойынша сөйлеген. Ол кезде өзбек қазақ деп бөлінбеген. Мына Түркістан, мына Сыр бойының көп жерлер Әмір Темірдің ұрпақтарына қараған сол кезде. Әмір Темір мына Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесін салған. Енді Қазақстан, қазіргі Қазақстан территориясы бойынша сақ, Әмір Темірдің тарихы Қазақстан тарихының бір құрамдас бөлігі. Оны бөліп тастауға келмейді. Мысалы мына шығыс жақта сақ, мысалы мына Жетісу жағын. Кезінде Моғолстанға қараған мына Жетісу. Ол Моғолстан бөлек мемлекет деп айтуға болмайды. Қазақ тарихының бір құрамдас бөлігі болды. Орта ғасырда да сол ана кимектер мына Ертіс бойында жүрді, Оғыздар Сыр бойында жүрді. Оларды бөлек-бөлек ерлер ретінде қарауға келмейді. Оның бәрін сол Қазақ тарихының құрамдас бөлігі деп ортақ зерттеу керек. Қазақ тарихы деп алу керек көбін. Дүниежүзілік тәжірибе осылай. Қазіргі территория мен ана бұрынғы территорияны ана бөліп тастауға келмейді. Бұрын территориямыз бұдан да кең болған. Сол кездегіні бәрін қосып жазу керек. Мынау қазақ деген сөздің айналасында жаңағы Шыңғысхан тақырыбы сияқты айтылып жатқан сөздер көп. Мысалға біздің көрші елдеріміз Қазақстан ешқашан тарихы болмаған, Қазақстан өз алдына мемлекет болмаған деп айтып жүрген адамдар, сол қазақ деген сөз 16-шы ғасырларда ғана пайда болды деп айтады. Иә, жақсы, Қазақстан мынау қазақ хандығы болып құрылғаны сол уақыттар шығар. Бірақ оғанға дейін қазақ деген сөздің мынау қателеспесе Мысырдан, Египеттегі қол жазбалардан кездескендігі тағы да айтылдық 11-12 ғасырларда. Ал бірақ соңғы уақытта кейбір тарихшылардың аузынан қазақ деген адам болған, ол адамның есімі тіпті мына қазақ пен созақ деген ағайынды болған деген сияқты деректемелерді естіп жүрміз. Солар жайлы өзіңіз не айтасыз? Қазақ атауы өте күрделі атау. Ана бұл Керей Жәнібек хан тұсында не болған ғой, ана мынандай бір саяси термин болған. Оның шығу тарихы арда жатыр. Мына ғұн дәуірінен басталады. Қазақылық деген бір қимыл болған әрбір неде. Мысалы бір хан тағынан аударып тастаса бір інісі, ол хан өзінің жанындағы адамдармен кетуге, басқа бір әкесінің бұрынғы досын іздеуге мәжбүр болған. Осындай қимылды қазақылық деп атаған. Бірақ оның дәуірінде қазақ деген термин кезікпейді. Бірақ сондай қимылдар болған. Одан кейін түркі дәуірінде де, мына Шыңғысхан дәуірінде де, Шыңғысхан қашып жүрген көп ана қимылдар сол қазақылыққа келеді. Бірақ Алтын Орда ыдырағаннан кейін Керей мен Жәнібектің сол қимылы сол бір ұлттың аты болып қалыптаса бастаған. Енді сол қазаққа байланып қалмау керек. Қазақ тарихы анау қазақ даласында жылқыға қалай үйретілді сол кезден бастау керек. Ол ана 15-ші ғасырда қазақ пайда болды, сонымен қазақ мемлекеті одан бастау алды деген ол қате көзқарас. Өте қате, бірақ дей тұрғанмен ғаламторда, интернетте, ресми ақпарат көздерінде бүкіл жерде солай жазылады. Мысалға. Енді ғаламтор ол нақты ғылыми не емес қой, ол ана десе де жастардың барлығы соған бет бұрады ғой. Енді соны жақсы-жақсы ұғынықты балалар тілінде қазақ тарихын жазу керек, соны интернетке салу керек, ақырын-ақырын олардың миына сіңіре беру керек. Аға, қазіргі айналысып жатқан ісіңіз неге бағытталған? Қазір негізінен сол қазақ таласының тарихи географиясы деген сондай бір үлкен бір нем бар, енді монография жазып 5 томдық деген. Соны енді болашақта қолға аламын. Мысалы ол қазақтың сол ана арғы 2000-3000 жыл
арқысынан басталады. Мына 20-шы ғасырға дейін. 3000 жыл бұрынғы кезден бастадыңыз. Е. Қандай қорларды, қандай архивтерді ақтардыңыз? Қанша жылыңызды арнадыңыз? Жоқ, енді бастаймын, бірақ қазір оның 2 томы ағылшын тілінде жарық көрді енді. Қалған 3 томын енді толықтырып, қазақ тілінде 5 томын жазып шығайын деген ой бар. Негізінен сол 2000-3000 жылдың алдындағылар сол неден бастап алады? Сонда петроглифтерден, одан кейін көне жазбалардан басталады. Одан кейін археологиялық қазбалар арқылы, одан кейін мына түркі дәуіріне келгенде түркі ескерткіштерінен пайдаланам. Қыпшақ дәуірінде мына орта ғасырларда сол мына араб географтарының нелер көп ана карталар. Содан пайдаланам. Негізінен жалпы сүлбесі негізінен жасалып болды деуге келеді. Нұрлан аға, өзіңіздей тарихшылар бізге өте қажет. Елімізге келіп, кәсібіңізді қолға алып, ары қарай дамытып, еңбекпен айналысып жатқаныңызға біз бек қуаныштымыз. Әрине, Германия сізді шақырып жатса, Гарвард сізді шақырып жатса, олар еңбегіңізді бағалайды деген сөз. Бірақ өз еліңізде де сіз білесіз, бізге ауадай қажетсіз. Енді шенеуніктерді білмеймін. Оларда қандай саясат, министрліктерді, бірақ қарапайым халық үшін, біздің болашақ ұрпақ үшін өте қажетті бұл тарих. Өйткені қазір әрбір мемлекет өзінің тарихын өзі қалай қаласа солай жазып жатыр. Мынау өткенін білмейтін елдің болашағы бұлыңғыр деп айтамыз. Сондықтан да өткеніңді айта бермей, айта бермей, тек қана алдыға қара, өткенің маңызды емес деген кейбір алып қашпа сөздер қазіргі. Ол маңызы жоқ деп ойлаймын. Өткенімізді білу қажетпіз біз. Өйткені идентификациялық біз сияқты мынау таза тарихын тасқа қашап жазған, ата тегін әкеден әкеге, атадан атаға, баладан балаға жеткізген сондай өзіміздің ерекшелігіміз бар. Соны қағазға түсіріп, соны әлемге міне деп дәлелдеп көрсетіп тұру ол сіздердей тарихшылардың, ғалымдардың, профессорлардың қолында деп ойлаймыз. Сондықтан да сізге сәттілік. Қазір ана былтырғымен биыл қоқсамайды, биыл келсем бүкіл қоғамда бір қазақылану үрдісі жүріп жатқан сияқты. Мына лифттерге кірсем, сол қазақша домбыра ойнап ән айтып деген сияқты. Енді бұл тек қана қалың халықтың несі емес шығар, мына жоғарыдағы шенеуніктердің де үлесі зор оған. Енді солар қолдап қуаттап. Енді ана бір мемлекет дамыту үшін шенеуніктер мен халық бірлесу керек қой, бір-бірінің сөзін тыңдап деген сияқты. Бірін-бірі жамандаудың қажеті жоқ мына заманда. Айтып жатыр, бүйтіп жатыр деуге келмейді. О кісілер де көп жұмыс істеп жатыр. Бірақ енді халық оны сол жұмыстарын көру керек. Бірақ халықта да мен көшелерде жүрдім, көбі қазақша қауіпті. Қазақша сөйлесіп өтіп бара жатқан жастарды көп көрдім. Енді бұл жақсы бастама деуге келеді. Мынау қазақта ауылдың иті ала болғанымен қойына қасқыр шапса бір кет дейді. Біз осындай маң далада емін еркін бір-бірімізбен әр нәрсені айтып жүре берген күннің өзінде басымыз бірікпей. Бірақ айналаға бір көз сүзіп қарайтын болсақ, түрлі-түрлі солтүстігіміз, оңтүстігіміз, шығысымыз бүкіл жақта бір текетірестер болып жатыр. Сол өз ішіміздегі жаңағы береке бірлікті тас түйін қылуға септігін тигізді деп ойлаймын. Сіздің де айтып отырғаныңыз сол шығар. Иә, сол береке бірлік болса бәрі болады. Мысалы, мен де шетелде көп жүрдім ғой. Ана бір жер ұйық дейтін бір қоғам жоқ. Бәрінде проблема бар, мәселе бар. Біреусі анасын тартып жатады, біреусі мынасын бар. Қазақстанда да енді ол түсінуге болады. Әрине бір мемлекетті басқару қиын. Ол бір адамға жауап салуға келмейді. Халықта сол сәйкесу керек. Мынаны істе десе соны істеу керек мына қазақтың болашағы үшін. Америка, мына Германияда бәрі білеміз біз. Нені істеуге болады, нені істеуге келмейді деген сияқты. Қазақстанның да көп жақсы жақтары бар, бірақ өздерің соның ішінде болғаннан кейін жақсылығын білмейсіңдер. Алтынның қолда барда қадірі жоқ қой. Сол қолда барда қадірін біліп, қолдан шығып кеткеннен кейін өкінбей отырсақ болды. Қадірін білейік.
YouTube арнамызга келип, аздыгем ой бөлүшкөнүңүзгө, мазмунду сұхбат кура билгениңизге көп-көп рахмет, эңбегиңизге жемиш тиледик ага. Рахмет. Коомдогу ар бир ушуудун суроо бар. Мүддөбүз халыктын жайы. Себеби Кудайдын тагы бир аты халык дейди. Суроо бар YouTube арнасына жазылыңыздар, пикир калдырыңыздар, тиркелиңиздер, колдоңуздар.